Тауға бірінші рет келген роднойың. Родной, мынау не? Самаурын қойшы. Сонда не істейді? Чай қойып ішеді. Екі. Родной, мына елкалардың бәрін жаңа жылда алып кете ма? Қумашы, родной. Родной, мен жылан шағып алды, ешнәрсе қылмай ма? Жындысың ба сен? Родной, мынау біраз ағып тұра берсе, жылый ма? Қумашы, қалай, жындысың ба? Просто үйде жылыйды ғой. Родной, а таудың басына үшкіріне шығып, бір аяғыңмен бүйтіп тұрсаң бола ма? Жындысың ба, е? Родной, мына орманда Маугли бар ма? Қайдағы Маугли, е? Бұл жай ғана аңыз ғой, досым. Аңыз бар ма? Родной, мына жерде туалет бар ма? Любой жерде туалет қой. Осы жерге отыра берейін ба? Е, жындысың ба? Тұр, ей. Родной, мына Шыңғыс хандардың киіз үйі ма? Родной, мына гүлдерге күніге біреу су құйып кете ма? Қумашы, өзі өседі, жабайы гүлдер ғой, родной. Мында жабайы Е, қойшы. Жабайы гүлдер деп. Не похуй, какой день недели, мы на карусели. Ненадолго засели, наше веселье в постели. С ним много жалоб, что ты